Ары қарай жалғастырайық. Мемлекеттік тапсырыс бойынша әлеуметтік мәселелерді көтеру үшін бұқаралық ақпарат құралдарына қаржы қалай бөлінеді, қалай жұмсалады? Осы сұрақтар баспасөзді мемлекеттік қаржыландыру тақырыбы аясында өткен дөңгелек үстелде талқыланды. 90-шы жылдары елімізде 16 бұқаралық ақпарат құралдары жұмыс істесе, қазір олардың саны 2740-қа жеткен. Яғни саннан сапаға көшетін кез келді. Үкімет тарапынан да қыруар қаражат бөлінуде. Халықаралық талаптарға сай келетін медиа орталық ашылған. Болған оқиғаны дер кезінде жеткізу мүмкіндігіне ие болдық десті жиылғандар. Мемлекеттік тапсырыс аясында көбіне нақты әлеуметтік мәселелер қозғалмайды. Көбіне мемлекеттік қызметкерлердің имиджі, мемлекет әкім қаралардың пиар қызметі ұқсап кетті. Халық білу керек оны. Қай арнада не қарап отыр, оны кімнің ақшасына көріп отыр, және сапасына қарап, соны саралай алатындай болу керек. Никто не говорит, что мне необходимо их убирать, но халықтың әлеуметтік мәселелері қаралмайды деген пікірмен келіспеймін. Ол проблемалар айтылып жүр. Менің жеке пікірім, бұл жерде тепе-теңдік болу керек. Әлеуметтік сұрақтармен қатар Қазақстанның имиджін көтеретін жобалар да қажет. Кейде жол сақшыларын сынға алып жатамыз. Ал сіз білесіз бе, еліміздің тыныштығы үшін осы кісілер 24 сағат жұмыс істейді. Ал бұл туралы ешкім айта бермейді.